Дамуында өзгешелігі бар балалардың атанасы бетпе-бет келетін проблемалар пандемия кезінде тіпті асқынды. Егер білім алу жағын айтсақ, өзекті мәселелердің бір қатарыналар. Инклюзивті мектептер мен сыныптарды көбейту. Оларға мұғалімнің көмекшісін, логопед, физиотерапевтерді енгізу. Тағысын тағы. Ал аса маңызды дүние жалпы оқушылар мен ата-аналарының мүгедектігі бар балаларды қабылдай алуы. Өзгеше балалармен бірге сабақ оқу, ойнау, қолдау көрсету қалып болуы тиіс. Я олар өзгеше, бірақ дәл сіздің балаңыздай адам. Алайда көзқарас, ахуал өзгеру үшін қанша уақыт керек екен. Ерекше балалармен жұмыс істейтіндердің өздері жиіркенішті, озбыр қылыққа барады. Осы тақырыпты апта басында бекіттік, апта соңына жетпей жаңа мысал естіп отырмыз. Шымкенттегі арнайы әлеуметтік көмек көрсету орталығында 14 жастағы аутизмі бар жасөспірімге орталық қызметкерлері қол көтерген. Баланың анасы Сәуле Сатпаева печенье сұраған баласын тәрбиешінің көмекшісі ұрды. Бейнебақылау камерасына жазылған жазбадан көрдім деп бір емес бірнеше факт туралы айтып берген еді. Бейнебақылау жазбасы ананың сөзін растап тұр. Дамуында ерекшелік бар және денсаулығы мәз емес балалардың ата-аналарының тіршілігі онсыз да тауқыметке толы. Олардың арасында баласы ешқашан оңалту орталығына бармағандар, науқасқа аса қажет сауықтыру массажын алмағандар жетеді. Проблема сан тарау. Кейбірін Данияр Қайыртай зерделеді. Ақтаулық Сандуға Шортанова аутизм диагнозы қойылған олын қоғамға кіріктіргісі келеді. Бала дайын бірнеше жылдан бері оңалтудан өтіп келеді. Ал қоғам әлі әзір емес. Мамандарды. Қалыпты балалардың балабақшасына қосуға, қалыпты балалардың мектебіне қосуға тырса, ол жерде әрине заң бойынша қуалмайды бізді, бірақ айтады, сіздің балаңызға біз қарай алмаймыз, сіздің балаңызға білім бере алмаймыз. Алып кет деп те айта алмаймыз, жауапкершілікті де мойнымызға алмаймыз. Алдияр қазір 5 жаста, 6 жас, 7 жасын мен қорқынышпен күтіп отырмын. Не болар екен, мектеп бұны қалай қабылдар екен. Нұрымның да аутизмі бар. Қазір 4-ші сыныпта оқиды. Инклюзивті түрде. Әрі музыкалық білім алып жүр. Анасы Меруерт Көшенова елордадағы мектеп мұғалімдері мен ата-аналар қауымдастығымен жиі кездеседі. Ерекше балаларға деген көзқарасын түзеу үшін. Осындай балаларға қарай қалайсыздар, мектепке келсе дегенде көп негативті сөздер естідім. Мұғалімдерден де ондай балалар жолатуға болмайды деген сияқты. Сіздер біздің қоғамды құртайын деп отырсыздар. Яғни полуумный балаларды нормотипичный балаларға қосуға болмайды деген. Енді бәрі өз балаларынан қорқады. Ондай бала жаңа біздің баламызға зиян келтіре ме? Ертең оның бір жаман қылықтары мен балам қайталаса деген. Оның бәрі сенімсіздігі деп ойлаймын ата-аналардың өз балаларына. Ондай ата-аналар көп өкінішке орай. Сау бала өсіріп отқан баланы ол және оның көзқарасы өкінішке орай сондай болып жатса, ол отбасын сау деп айтуға болмайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қазір бізге денсаулық дегеніміз не деген жаңа анықтама беріп отыр. Егер әлеуметтік жағынан қиналып жатса, үйсіз, күйсіз, жалақысы төмен мысалы, бала шағасын асыраймыз жатса, ол отбасы да сау емес. Немесе денсаулығында сыр бар, отбасы мүшелері, балалары, ата-анасы болсын, ол да сау емес. Немесе психикалық жағынан. Білім және ғылым министрлігі елдегі мектептерде аутизмі бар 5000-ға жуық бала оқитынын айтады. Ал жалпы зердесінде ерекшеліктер бар балалардың саны 50000-нан асады. 47000 оқушының тілі дұрыс шықпаған, тағы 50000-ға жуығының ақыл ойы тежелген. Олар диагнозының деңгейіне қарай не арнайы мектепте, не жалпы білім беретін мектептің арнайы сыныбында, болмаса сау балалармен бір сыныпта инклюзивті түрде оқиды. 99 арнайы мектеп бар Қазақстанда. Сол арнайы мектептерде 15000-нан астам бала оқиды. Және мына біздің жалпы білім беретін мектептердің ішінде арнайы сыныптар ашылған. 1200-ден астам. Онда 10000-ға жуық бала оқиды. Және мына инклюзивті білім беру ортада 60000-ға жуық бала бар. Маржан Абдулинаның 16 жастағы баласы арнайы мектепте оқиды. Даун синдромы диагнозы қойылған. Кеше аяқталған 1-90-дағы оқу қиын болғанын айтады. Себебі былтыр қашықтан оқығандықтан бала көп машықтарын ұмытып қалған. Өз басшылық ететін ұйымға мүше басқа да ата-аналар сондай шағым айтатын көрінеді.
Ата-аналардың айтуынша, ерекше балалардың проблемасы 10 есе көбейді. Неге? Жыл бойы үйреткен нәрсесін қайтадан қайталауға тура келіп тұр. Өйткені бала деген ұмытады. Астанадағы мына арнайы мектеп 300 орынға шақталып салынған, бірақ қазір 500-ден артық бала оқиды. Қалада осындай тағы 2 мектеп бар, олар да баланы артығымен қабылдауға мәжбүр. Себебі арнайы мектеп жетіспейді. Елорданың өзінде. Енді өңірлерден не сұрайсың? Бұл мектептер арасында карантинге жабылғаны болмаса, негізінен оқу дәстүрлі форматта өткен, әйтсе де оқу бағдарламасына ілесе алмай жатқан балалар бар, дейді директоры. Сабақтан проблемалары болған балалар әрине бар. Олармен әр оқушыға жеке бағдарлама құрылады. Мектепте тек қана оқу бағдарламалары бойынша жұмыс қана жүргізіліп қоймай, одан бөлек түзету дамытушылық сабақтары және басқа да әлеуметтік көмектер жүргізіледі. Мектепте енді ең басын солай әлеуметтік бейімделу. Кез келген бала үшін ең маңыздысы әлеуметтік ортаға бейімделу, кірігу. Астана маңында тұратын Гүлжанат Жұмашева сол үшін 6 жастағы баласын биыл мектепке берді. Әйтпесе қорқақтап жүрген, өйткені оң көзінің орнында протез. Баласы екіден енді асқанда көз ісігі анықталып, операция жасалған. Баланың көзінде бүгде зат болғаннан кейін ол түсіп кетеді дегенде, сол себептен бізден қорқыныш болды балабақшаға беруге. Сонымен балабақшаға берген жоқпыз. Енді мектепті де біз өзіміз ойланып, береміз ба, бермейміз ба, қалай болады дегендей жүрдік. Мен балам өзі ашық, араласқан жақсы көреді. Арген қоғамға тез үйренді, оқу үлгерімі де жақсы. Инклюзивті білім беру идеясының түпкі мәні осы екеуі, бірақ ерекше баланың көбіне осы инклюзия ғой, түрлі сылтаумен бұйырмай тұрған. Ал министрлік есебінде елдегі мектептің 70%-ында инклюзивті оқу енгізілгені, 2025 жылға қарай 100%-ға жеткізілетін айтылады. Тура сол сыныптың сабақ кестесі бойынша білім алады, барлық сабақтарға қатысады. Жеке оқыту бағдарламасын әзірлегенде баланың және қажеттілігіне байланысты әртүрлі деңгейде тапсырмалар болады. Әлеуметтанушы Жазира Тұрсынбекова ерекше баланың дамуы үшін отбасындағы әлеуметтік психологиялық ахуалды түзеу керек дейді. Әрине, мектеп пен қоршаған ортаны былай қойғанда, психолог, логопед, дефектолог секілді мамандардың тапшылығы да ерекше балаға деген отбасындағы қамқорлықты арттыруға түрткі. Мүгедектігі бар баласы бар ата-ана кейде күйзеліске ұшырауы мүмкін өзі. Түсініңіз ба? Ол күйзелістен ата-ананы шығару керек. Біріншіден, балаларымызға жақын болайық, баланың қасында болайық, қолдау көрсетейін деген ата-аналық құзыреті биік ата-аналары бар. Олар өздерінің жұмыстарын, карьераларын, өмір салтын қиып, құрбан деп айтуға да болады. Басқа өмір салтына ауысып, басқа мамандық алып, мүмкін баланы жақсы болып кетсе екен деген ата-аналардың да саны аз емес. Мысалы, Нұрымның анасы бұрын бухгалтер болып істеген. Центрларға апарамыз, онда баланы ғана үйретпейді, сонымен қатар бізді де қалай жұмыс істеу керек үйретеді ғой. Сондан опыт алып, жаңағы осындай балалардың оқуын оқып, балалармен жұмыс істеп жүрмін. Өз жолымды тапқандай болып, өзім де қуанып жүрмін. Балама да енді жан-жақты көмектесе алатыныма да қуанып жүрмін. Ал Сандуғаш Шортанова Алдияр үшін журналистикадан кетті. Қазір балаларға емдеу сауықтыру массажын жасайтын маман, сонда да жазудан алыстай қоймады. Өз тәжірибесін кітапқа басып түсірді. Жақында жарық көреді. Мама деші деген атпен. Мама деші деп аталады. Себебі өзімнің ұлымның маған әлі мама деп айтпаған. Данияр Қайырса, Еркінжан Керімжан, Ботагөз Есланқызы, Абылай Аш, өңірдегі тілшілердің көмегімен апта.